Ассалаумалейкум достар, мінекей бүгін әлем чемпионатының 4-ші күні өз мәресіне жетті. Бүгін шаршауынға көтерілген екі боксшымыз. Алғашқысы Санатәлі Түртаев, маврикалық боксшыдан 4-1 есебімен жеңіліп әлем чемпионатын аяқтады. Және де аса ауыр салмақ дәрежесінің университетін Қамшыбек Қоңқабаев, ресейлік, жастар арасында олимпиада чемпионы және әлем чемпионы, 3 дүркін Еуропа чемпионы Алексей Дроновтан 4-1 есебімен жеңіске жетіп, әлем чемпионатының 1-8 финалына шықты. Қамшыбектің келесі айналымдағы қарсыласы Сирия мемлекетінің боксшысы. Және де ертең әлем чемпионатының 5-ші күні шаршалаңға қазақстандық 3 боксшымыз университетін болады. Алғашқысы 57 келі салмақ дәрежесінде университетін 2021 жылғы Сербияда өткен әлем чемпионатының күміс жүлдегері Серік Теміржанов өзінің алғашқы кездесуінде малилік боксшыға қарсы шаршалаңға көтерілетін болады. Және де 80 келі салмақ дәрежесінде Нұрбек Оралбай әзербайжандық Алахвердиевке қарсы осы әлем чемпионатындағы өзінің алғашқы кездесуін өткізеді. Ал 92 келі салмақ дәрежесінде университетін Нұрбектің сыңары Айбек осы әлем чемпионатындағы 2-ші айналымда Сербияда өткен әлем чемпионатының күміс жүлдегері Мухуддин Абизазизге қарсы шаршалаңға көтерілетін болады. Ертеңгі жарыс төрінде өнер көрсететін боксшыларымызға сәттілік тілейміз. Қазақ боксы жасасын.